Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда 2 жасар бүлдіршінді тұншықтырды деген балабақша тәрбиешісі қоғамды жұмыстарға тартылды. Осыдан жарты жыл бұрын әлеуметтік желіде кішкентай нананың үстіне отырып тұншықтырған тәрбиешінің әрекеті көптің ашуына тиген болатын. Бүгін көзі көрмейтін және нашар көретін жандар Станиславский атындағы орыс драма театрында шаһарымыздың кәсіби әртістерімен бір сахнада өнер көрсетті. Өмір үшін күрес, халықаралық жетілмей туған балалар күніне орай перинаталды орталықта дәрігерлер емделушілермен кездесті. Қарағандыда 2 жасар бүлдіршінді тұншықтырды деген балабақша тәрбиешісі қоғамдық жұмыстарға тартылды. Осыдан жарты жыл бұрын әлеуметтік желіде кішкентай нананың үстіне отырып тұншықтырған тәрбиешінің әрекеті көптің ашуына тиген болатын. 50 жастағы Үміт Пірмахановаға қатысты сот үкімі шықты. Қаршадай қызға қорлық жасаған тәрбиеші кәмелеттік жасқа толмағандарға қатысты міндетін дұрыс атқармаған үшін ғана кінәлі деп танылды. Бастысы зардап шеккен тарап талап еткен моральдық шығын көлемінің тек 10% ғана өндірілетін болды. Бүлдіршінді тыныштандырамын деп үстіне бар салмағымен отырды деген тәрбиеші осы. Небәрі 2 жасар балаға көрсеткен қорлығынан қысылды ма, әйтеуір сот отырысында камераға түсуден бас тартты. Ешкімді ренжітпедім, тұншықтырғанымды білмей қалдым деп қатаң жазаламауды сұраған балабақша тәрбиешісі бұл ісіне өкінетінін жеткізді. Алайда зардап шегуші тарап сұраған 2 миллион теңге моральдық шығынды өтей алмаймын деп жауабын қысқа қайырды. У меня такой денег нету, что там заплатить это физически, морально вреда. Бірақ 2 жасар Нана Баркаялаға көрсеткен қорлығы үшін Үміт Пірмаханова тек 120 сағаттық қоғамдық жұмыстарға жегілетін болды. Теміртаудағы Домик балабақшасының тәрбиешісі кәмелеттік жасқа толмағандарға қатысты міндетін дұрыс атқармаған үшін кінәлі деп танылды. Ал денсаулығына зиян келтірді деп моральдық шығын өтеуді талап еткен отбасына 2 миллионның орнына 200 мың теңге беретін болды. Үміт Пірмаханованы Қазақстан Республикасы қылмыстық кодекстерінің 140-шы бабы бойынша кінәлі деп танылып, 120 сағатты қоғамдық жұмыстарға тартылсын. Кәмелеттік жасқа толмағандармен жұмыс істеуге шектеу қойылсын. Дегенмен нананың жақындары бұл үкім тым жеңіл деп есептейді, бірақ қолдан келер амал жоқ. Өйткені тәрбиешінің баланы тұншықтырғандағы сәт әлеуметтік желілерге жақында шықса да, оқиғаның өзі жарты жыл бұрын болған. Яғни көп жағдайды дәлелдеу қиын көрінеді. Тағайындалған жаза жеңіл. Әзірге қайда шағымданатынымды білмеймін. Уақыт керек. Бірақ жоғары сотқа дейін жетемін деп айта аламын. 2 жасар бүлдіршіннің түнде ұйқыдан айырылып тамақ ішпейтінін жақындары ақыры дәлелдей алмай шықты. Өйткені арнайы сараптама жасату үшін нананың жасы келмейді екен. Ал тыныштандырамын деп қаршадай қызды көрпемен тұншықтырған тәрбиешінің әрекеті баланың денсаулығына әсер еткенін дәлелдеу үшін Анна Баркалая психиатриялық диспансерге де жатуға дайынмын дейді. Бірақ оған дейін әлі бір жыл бар. Шерубай көмір компаниясы Дубовка елді мекенінде орналасқан. Осы жылдың қараша айынан бастап жұмыскерлерінің жалақысын көтерді. Кәсіпорын 2016 жылдан бері энергетикалық коксты пластовка 7, К2, К3 маркасымен белгіленген көмірді өндіреді. Жауапкершілігі шектеулі серіктестік Абай ауданы әкімдігімен меморандумға отырған. Шерубай көмір жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде 34 адам, мердігерлермен қосқанда жалпы 90-ға тарта адам еңбек етеді. Кәсіпорын күніне 30 тоннадан бастап 40 тоннаға дейін көмір шығарады. Кокс көмірі негізінен қарағандылық өндіріс ошақтары мен кен байыту фабрикаларына жіберіледі. Бұған дейін жұмыскерлердің жалақысы 60 мың теңгеден 600 мың теңгеге дейін болған. Енді еңбеккерлердің ең төменгі айлығы 75 мың теңгеге дейін көтерілді. Елбасының жолдауы аясында Шерубай көмір жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Абай ауданы әкімдігімен келісім шартқа отырды. Біз жұмыскерлердің айлығына 20% қостық. Бұл бастама ұжымның жұмысқа құлшынысын арттырып, материалдық жағдайына демеу болмақ. Бүгінде кәсіпорында 50-ге тарта техника бар. Жұмыскерлердің жалақысы көтерілгеннен кейін орташа жалақы 200 мың теңгеге жуықтады. Захар Манапов компанияда тау-кен шебері болып жұмыс істейді. Захар барлық жұмыскерлердің айлығына ақша қосылғанына қуанышты. Менің міндетім жоғарыдағы жұмыстар, көмір өндіру, тау-кен істері және сапалы көмірді өндіруді қадағалап отыру. Қазіргі таңда айлығымыз көтерілді, жағдайымыз жақсы.
Шерубай көмір компаниясы өндіріс ошақтары мен кен байыту комбинаттарына және жылыту қазандықтарына да қажетті көмірді өндіреді. Егер де кәсіпорынның жұмысы жанданса, еңбеккерлердің айлығын алдағы уақытта да жоғарылату жоспарлауда. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін көзі көрмейтін және нашар көретін жандар Станиславский атындағы орыс драма театрында шахарымыздың кәсіби әртістерімен бір сахнада өнер көрсетті. Зағип және нашар көретін азаматтардың мәдениеті халықаралық зағиптар күніне орай гала концерт ұйымдастырды. Бұл бас қосудың басты кейіпкерлері белгілі, олар көзі көрмейтін және нашар көретін жандар. Концертке басқалар аяушылық танытсын деп келмеген, қайта қол қусырып қарап отырмай, қоғамдық шараларға қатысып, өз өнерлерін ортаға салуда. Зағип және нашар көретін азаматтар мәдениет үйінің көркем өнер шығармашылық тобы мен Қалибайжанов атындағы концерттік бірлестіктердің өнерпаздары бірлесіп гала концерт ұйымдастырды. Придумали вот этот проект. Зағип және нашар көретін азаматтардың мәдениет үйі мен Қалибайжанов атындағы концерттік бірлестік бірігіп шығармашылық жоба құрылды. Ол интеграция деп аталады. Оның құрылтайшысы Қарағанды облысының мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасы. Мұндағы мақсат көзі көрмейтін және нашар көретін жандар қоғамға еркін бейімделіп, өз шығармашылық қабілеттерін дамытып, кәсіби әртістермен бірлесіп жұмыс жасау. Бұдан өзге аталмыш мәдениет үйінде сәнді қолданбалы студия жұмыс жасайды. Онда денсаулық жағдайларына қарамастан қолдарынан іс келетіндігін дәлелдеп жүрген жандар бар. Солардың бірі 76 жастағы Ольга Ерохина. Ол бала кезден астрономия саласына қызығып өскен көрінеді. Сондай Қазақстанның әсем жерлерін суретке түсіруді де жақсы көреді. Бүгінгі гала концертке келгендер автордың тың туындыларын тамашалай алды. Потому что мне очень интересует природа. Мен әсем табиғатты суретке түсіруді жақсы көремін. Фотосуретке толы альбомдарым өте көп. Сондай-ақ өлеңде шығарамын. Менің туындыларым түрлі жанрға арналған. Өзім Қазақстанда туылып, осында өстім. Сондықтан қазақ жерін өте қатты құрметтеймін және жақсы көремін. Концерт барысында барлық қатысушыларға алғыс хат пен гүл шоқтары табыс етілді. Шара бастамашыларының сөзіне сүйенсек, қамкөңіл жандардың көңілін аулау үшін алдағы уақытта осы тәріздес іс-шаралар ұдайы ұйымдастырылып тұрмақ. Әжірқын Сейсен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өмір үшін күрес. Халықаралық жетілмей туған балалар күніне орай перинаталды орталықта дәрігерлер емделушілермен кездесті. Медициналық мекеменің мамандары балаларға керемет сыйлық жасады. Бұл дәстүр перзентханада жылда аталып өтіледі. Айдана Оспанованың баласы бір жас, үш айлық. Кішкентай жан 7 айлығында шала туып, дәрігерлер өмір сүреме жоқ па деп күмәнданған екен. Туған соң да 2 ай ауруханада жатқан. Айдананың айтуынша, қазіргі таңда баланың денсаулығы жақсы. Болашақтан үмітіміз зор, дейді жанның анасы. Бүгін өте бақыттымын, өйткені балам денсаулығы жақсы. Біз дүниеге 7 айында келдік, ал 7 ай болмай тұра. 1 килограмм 165 граммен. 36 сантиметр болып туды. Денсаулығы өте нашар болды. Қазір балам бір жас үш айда. Денсаулығы жақсы, Құдайға шүкір. Дәрігерлерге қаранып тұрамыз кей кезде. Мерекелік шараға жиналған балалар ән айтып, би билеп, өлең оқып, өздерінің өнерлерін көрсетті. Алайда ол балалар туған кезде болашағы бұлыңғыр болатын. Дәрігерлер мен ата-анасы келешегінен үмітсізбей, үнемі ем-домын жасап, ақырында дені сау балғындардың қатарына қосылды. Осындай жақсы күтім мен сапалы емдеудің арқасында 80% жетілмей туған бала ары қарай өмір сүріп кетеді екен. Наши неонатологи. Біздің неонатологтар республика бойынша ең жоғарғы кәсіби мамандар. Оларды емдеген балалары жақсы деңгейге жетсе, дәрігерлер үшін жетістік. Бүгін шала туған балалар мен аналары мерекені тойлап жатыр. Балғындардың денсаулығын жақсарғанына бәріміз де қуаныштымыз. Мереке барысында балалар перинаталды орталықтың мамандарына шынайы алғыстарын білдірді. За вашу чуткую доброту и за прекрасное лечение хочу сказать спасибо вам. Вы лучший доктор, нет сомнения, вас от души благодарю. За так внимание, заботу хочу, чтобы каждый человек выполнял свою работу.
Қазақстанда шала туған балалар күнін 2012 жылдан бері атап өтіп келеді. Елімізде әрбір 10-шы бала мерзімінен ерте туады екен. Бүгінде мұндай жағдайлар жиі кездеседі. Алайда есте сақтау керек, ондай балалардың өмір сүріп кетуіне зор мүмкіндіктер бар, дейді дәрігерлер. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал халықаралық темекіден бас тарту күніне орай қаламызда жасөспірімдерге арналған семинар ұйымдастырылды. Кездесу барысында зиянды әдеттердің адам өміріне қаншалықты қауіпті болатындығы көрсетілді. Басты мақсат шылым шегудің денсаулыққа зиян екендігін насихаттап, қоғамды ақпараттандыру. Мұндай алдын алу жұмыстары аймағымызда жиі өткізіліп тұрады. Қазіргі таңда елімізде темекі түтінінің өзі айналамыздағы адамдарға кері әсері тигізетіні жиі айтылып жүр. Әсіресе нейтропты у болып табылатын никотин алкалоиды адам ағзасына ерекше зиян келтіреді. Кездесу барысында психолог жасөспірімдермен ашық сұхбат жүргізіп, олармен пікір алмасты. Біздің емхана осындай профилактикалық жұмыстарды жиі өткізеді. Бүгінгі отырыста кальян электронды темекінің адам өміріне қаншалықты зиян екендігін түсіндірдік. Әсіресе никотин адамды өзіне тәуелдетеді. Бір қуантарлығы қазіргі жастар салауатты өмір салтын ұстануда. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше әлемде жыл сайын 2 миллиард жас темекі түтінімен уланған, ал Қазақстан халқының 27% темекі тартады. Оның 140 мыңы 11-12 жас аралығындағы кәмелеттік жасқа толмаған жасөспірімдер екен. Семинарға қатысқан мектеп оқушылары үйде ата-аналармен осы тақырыпта ашық сөйлесетіндігін және психологтар олармен жұмыс жүргізетіндігін айтып берді. Бүгінгі өткізілген шара біз үшін өте қызықты әрі пайдалы болды. Темекінің зиян екендігін бізде білеміз. Дегенмен де қосымша біраз ақпарат алдық. Зиянды әдеттерден аулақ болып, басқа да қызықты іспен айналысып, өзімізді жан-жақты дамытуымыз қажет. Семинар соңында түрлі бейнероликтер көрермен назарына ұсынылды. Сондай-ақ номер 4-ші емханада темекі шегуге қарсы орталық ашылды. Шылым шегуден бас тартқысы келетін жандар орталыққа барып, тегін мәлімет ала алады. Шолпан Амантай, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда Қасым сериясы мен арнаулар кітабының тұсауы кесілді. Бұл рухани жаңғыру бағдарламасы аясында алғаш рет республикалық дәстүрлі Қасым Аманжолов оқулары нәтижесінде аталмыш жинақ жарыққа шықты. 8-ші мәрте ұйымдастырылған поэзия кешіне 14 пен 25 жас аралығындағы 60-тан аса үміткер қатысты. Биылғы Қасым оқулары жалпылттық патриотизм ұғымын кеңейтуге бағытталған туған жер бағдарламасы аясында республика көлемінде өткізіліп отыр. Оған облыс және Астана, Көкшетау, Павлодар қалаларынан 117 үміткерден өтінім келіп түскен. Поэзия кеші екі аталым бойынша ұйымдастырылды. Бағын сынап келгендердің бірі жанарқалық Шағырай Оразбеков. 11 сынып оқушысы бала кезінен поэзияға жақын болып өскен. Жас ақын өлең де шығаратын көрінеді. Аталмыш байқауда жүлделі орыннан көрінетіне мол сенімен қарайды. Өлең шығарам, бірақ бүксеге арнау әлі арнаған жоқпын. Болашақта ойым бар, арнаймын деген. Бүкселердің шығармалары, поэзиялары нелерін сүйіп оқимын. Енді алыстан келгенде бекер келмейді ғой ешкім. Жеңіске үміттеніп келеміз бәріміз. Орынға ілгеріміз үміттенеміз енді. Халқы барда Қасым жырының нарқы барын 2011 жылы Қасым Аманжоловтың 100 жылдық мерейтойын бір ел болып халықаралық деңгейде тойлағаны айғақтайды. Ақының ғасырлық тойы қарсаңында Қарағандыда асқақ ескерткіш бой көтеріп, дәстүрлі Қасым оқуларына жол ашылған болатын. Содан бері поэзия кешін Қарағанды облысының мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасының қолдауымен Гоголь атындағы Қарағанды облыстық әмбебап ғылыми кітапханасы ұйымдастырып келеді. Сондай-ақ сайыс аясында Қасым сериясы арналар кітап тұсауы кесілді. Бұл жинақта қазақтың көрнекті ақын жазушыларының дауылпаз ақын Қасым Аманжолов қарналған жырлары топтастырылған. Дүниеге келер әлі талай Қасым атты номинация бойынша 25-ші қазанға дейін өздерінің Қасым ақынға арнаулары мен туған жерге арналған шығармаларын жалпы осы байқауға жіберу қажет болатын. Соны одан 50-ден астам үміткер өздерін шығармаларын жіберіп отыр бүгінгі күні. Сонымен жалпы 117 үміткер қатысып отыр. Биылғы жылғы 1-ші кітап Қасым сериясымен шығып отырған, жалпы Қасымға арналған барлық сонау Мұқағалидан бастап, Жұмекен ағамыздан бастап классиктердің шығармаларын, сонымен бірге осы кейінгі толқынды ақындардың біраз шығармаларын қамтып отыр.
жалпы келесі жылдан бас, жылдары, келесі жылдары бұл кітапқа әлде жана есімдер енет деген ойдамыз. Дәстүрлі 8-ші рет өткізіліп отырған Қасым оқуларына Ақтөбе қаласынан Адырна әдеби танымдық журналдың бас редакторы Мирхан Ақдәулетұлы арнайы келген. Байқауға Қазақстан жазушылар одағының Қарағанды облыстық филиалының директоры ақын Серік Ақсұңқарұлы бастаған шаһарымыздың танымал ақын жазушылары мен ғалымдар қазылық етті. Қазылар алқасының мүшелері жас ақындарға ағалық тілектерін де жеткізді. Сайыс қорытындысы бойынша жеңімпаздар мен жүлдегерлер ақшалай сыйлық пен дипломдармен марапатталды. Айжарқын Сисен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сарыға хоккей клубы сырт айдында женіске жетті. 14-ші қарашада арқа жігіттері Челмет клубмен кездесу өткізген болатын. Қос ұжым арасындағы бәсеке 2-3 есебімен жерлестеріміздің пайдасына шешілді. Қос команда ойынды тартысты бастады. Алғашқы сәттен бастап екі команда жойқын шабуылдармен алмаса білді. Бірінші болып Сарыға клубы есеп ашып көзге түсті. Айдын иелері соғылған шайбаны жауапсыз қалдырмауға тырысып бақты. Алайда Челмет клубы бірінші кезеңде таблодағы көрсеткішті өзгерте алмады. Есеп 0-1. Ал екінші 20 минуттық ойында жерлестеріміз өздеріне берілген тамаша мүмкіндікті сәтті пайдаланып есепті еселей түсті. Соғылған шайбадан соң айдын иелері ойын тізгінін қолдарын алды. Екінші кезеңнің аяқталар сәтінде Челмет клубы екі шайба соғып, таблодағы көрсеткішті теңестірді. Үшінші шешуші бөлімді қос команда тең есеппен бастады. Бірақ бұл кезеңде арқа жігіттерінің бағы жанып, есеп көрсеткішінде алға шықты. Павел Махановский үшінші шайбан соғып, команданы жеңіске жетеледі. Осылайша Сарыға командасы мен Челмет клубының арасындағы бәсеке 2-3 есебімен жерлестеріміздің пайдасына шешілді. Бұл ойын біз үшін ауыр болды, бірақ жігіттер қойылған талаптарды мүлтіксіз орындап жеңіске жетті. Команда мүшелеріне алғысым шексіз. Барлықтарыңызды жеңіспен құттықтаймын. Сарыға хоккей клубының келесі кездесуі шаһарымызда өтетін болады. Жерлестеріміздің бұл жолғы қарсыласы Күншығыс елінің командасы Ценк Тоу болмақ. Айдар Дүренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.